Бақыт деген не өзі? Бақыт деген не өзі деп бастады топ таласты. Бірі оны үйден іздеп, бірі қырдан арасты. Бірі айтады, бақыт деген барлық байлық емес пе? Керегіңше киіп ішсең, бақыттысың демес пе? Бірі айтады, жоқ, бақыт деген адал жар мен перзент қой. Ынтымаққа арыз келген, ол да соған келмек қой. Бірі айтады, бақыт деген, бақыт деген жүйрік мініп той тойлау. Ісің болмай күйбеңменен қарын тойса қарт ойнау. Пікірлердің таласына осылай мен жолықтым. Бақыт адам баласына келмес оңай, соны ұқтым. Безбеймін мен баладан да, байлықтан да, жардан да, мансап жетпес бар адамға үлестіріп алғанда. Оны алыстан іздемейік, ағайын, тек жүректен табайық бақытты.